Бастақпараттық арна өзімісін жалғастырат эфир тізгінде мен Жанар Мендегерей, армысыздар. Бүгінде су тасқынан зардап шеккен 20600 отбасы 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір жолғы төлем алды. Төленген қаражаттың жалпы сомасы 7,5 миллиард теңгені құрады. Ал 680 отбасы келтірілген материалдық шығын үшін 362 миллион теңге сомасында өтемақы алды. Бұл туралы үкімет отырысында премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев мәлімдеді. Вице-премьердің дерегінше 568 отбасы тұрған үйін жөндеп қалпына келтіруге 710 миллион теңге көлемінде өтемақы алып үлгерді. Өңірдегі залалды бағалау және оны өтеу жұмыстар жалғасып жатыр, жағдай тұрақты бақылауда. Атырау облысы Махамбет ауданындағы Талдыгөл және Сарайшық ауылдарына төнген су тасқыны қаупы сейілген жоқ. Қазір онда жаға бекіту жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Кеше түнде Талдыгөл ауылына кірме жолды су басу қаупы болғандықтан ауыл тұрғындары эвакуацияланды. 146 тұрғын қауіпсіз аймаққа көшірілген. Сондай-ақ көне Сарайшық қаласының орнын сақтап қалу үшін сарбаздар ауыл тұрғындары қосымша бөгет салуға жұмылдырылды. Сарайшық ауылындағы 10 шақырым бөгет 8 учаскеге бөлініп, кезекшілік ұйымдастырылды. Махамбет ауданында су деңгейі бір тәулікте 14 сантиметрге көтеріліп, 980-ге жетті. Индер ауданында су деңгейінің бәсеңдегені байқалады, ал Атырау қаласында қауіпті межеден 1 сантиметр асып тұр. Техника бар, бөтерлерге қаршыдан қаттағып, солардың үстіне енді сандақтар күшімен ауылдың тұрғындары бар, сосын мекемелер бар, солармен топырақ төп тағын ғайтып атырмыз сіздерін. Себебі судың жаңа қатыны қатты, 200 сарбаз бар, оның 100-і күндіз шығатта, 100-і түнгі сіңінде жасайды. Ақмола облысында тасқыннан зардап шеккен 40 отбасы баспаналы болды. Оның 27-сі Атбасар, 13-і Көкшетау қаласынан. Жалпы өңірде суда қалған 2000-ға жуық үйдің 359-ы жарамсыз деп танылған. Қазір ондағы халық біртіндеп жаңа қонысқа көшіріліп жатыр. Баспаналы болған жандардың бірі Наталья Заика. Көп балалы ана Атбасар қаласының іргесіндегі Борисовка ауылында тұрады. Көктемгі тасқын кезінде үйіне су кіріп, іргетасына зақым келген. Сондықтан көп балалы анаға ауылдың қақ ортасынан басқа баспана сатып алынды. Бізге алдымен уақытша тұратын үй берді. Далада қалдырған жоқ. Жер үй немесе пәтер сатып алуды ұсынды. Мен үйреніп қалған жер үйді таңдадым. Ауылдағы осы үй сатылып жатыр екен. Бірден біз алдық. Қолдау танытқан барша жанға алғыс айтам. Жалпы Атбасар ауданы бойынша 300-ге тарта үйге су кірді. 77-сі жарамсыз деп танылған. Бұл сараптама жүргізген комиссияның шешімі. Ал тасқыннан зардап шеккендерге салынып жатқан тұрғын үйдің құрылысы тұралап тұр. Десе де аудан әкімдігі 100 пәтерлі қос нысанды бірер үйді тапсырамыз деп сендірді. 200 пәтерлі үй 21-ші жылдан бері салынып жатқан үйге қаражат көзі түгел толығымен шешілді. 15-ші августа бұл үйлер іске қосылатын болды. Сол сияқты қосымша тағы да бір үшінші 100 пәтерлі үй салынатын болады. Оған да мінекей жаңағы суға кеткендер бар, сосын басқа да кезекте тұрған адамдарды толыққанды жабамыз деп отырмыз. Көкшетау қаласында да тасқыннан зардап шеккендерге біртінде баспана беріліп жатыр. Осы уақытқа дейін 11 отбасы қоныс тойын тойлаған, енді бұл тізімге тағы 13 жанұя қосылды. Бір айдың көлемінде көп тосқан жоқпыз. Бізге құжаттар жинай деген соң пәтерді өз қалағанымен алдық. Аймақта шығын көлемі әлі есептеліп жатыр. Бағалау жұмыстары осы айдың 15-і күні аяқталады. Сондай-ақ Бұланды, Жарқайын, Астрахан аудандарында да зардап шеккен тұрғындарға жаңа баспана салынады деп жоспарланып отыр. Абзал Алтыбаев, Виктор Полянный, Ақмола облысынан 24 кезет. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ішкі істер министрі Ержан Сәденовті қабылдады. Ведомство басшысы президентке еліміздегі криминогендік ахуал туралы мәлімет берді. Оның айтуынша, биыл қылмыс деңгейі төмендеп, ұрлық, тонау, тұрмыстық зорлық, зомбылық сынды құқық бұзушылықтардың саны айтарлықтай азайған. Жыл басынан бері 782 адам, оның ішінде 79 азамат шетелде ұсталды. Іздеуде жүрген 16 адам елге экстрадицияланған. Сондай-ақ көші-қон ісі де баяндалды. Жыл басынан бері
елімізге 4,2 миллион шетел азаматы келіп, оның 4 миллионға жуығы шекарадан кері шыққан. Олардың 90% тымыды азаматтары. Кездесу соңында Қасым Жомарт Тоқаев еліміздегі құқықтық тәртіп пен қоғамды қауіпсіздік деңгейін одан әрі арттыру жөнінде бірқатар тапсырма берді. Павлодар облысында оңтүстік халқын солтүстікке қоныстандыруға бөлінген 600 миллион теңге жымқырылды. Прокуратура өкілдерінің мәлімдеуінше күдіктілер қуатты өңірлер ел дамуының драйвы атты ұлттық жобасы жұмысқа әрекетіне пайдаланып тұтас схема ойлап тапқан. Мысалы, шығынның жартысын алу үшін үйлердің құнын жасанды түрде 8 миллион теңгеге дейін көтерген. Ал 300-інде бос тұрған бұл баспаналарды 500 мың теңгеге сатып алған. Нәтижесінде көші-қон тек қағаз жүзінде ғана орын алды. Келген жұрт ауылына қайта оралып, облыста 59 елді мекен жойылды. Мұндай факты Алтай ауданында тіркелді. Қазір тексеріс жалғасуда. Алматы облысындағы түзеу мекемелерінде 3 миллиард теңгеден аса қаражат заңсыз айналымда болған. Өңір прокурорлары сотталғандардың онлайн сатып алуға, кредиттерді рәсімдеуге және букмекерлік кеңселермен онлайн казинолар арқылы құмар ойындарға қатысқан әшкерледі. Аталған дерек бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру жүргізілді. Іле аудандық сотының үкімімен нөмірі 13 түзеу мекемесінің 3 қызметкеріне түрлі жаза тағайындалды. Қазір нөмірі 12 және 57 мекемелер қызметкерлеріне қатысты сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Алматы облысының прокуратурасы нөмірі 57 мекеме бастығы қамауға алынғанында мәлімдеді. Жаз әлі басталмай жатып, биыл елде 30-ға жуық орман өрті тіркелді. Өткен жылы тілсі жаудан қатты зардап шеккен Семей орманы аумағы да тағы отқа оранды. Ал Қазгидрометтің болжамына сәйкес жаз айлар ыстық әрі құрғақшылық болады деп күтілуде. Демек, өрт қаупі күшейе түседі. Осы ретте үкімет басшысы Олжас Бектенов жауаптыларға өрт сөндіру көліктерімен және тікұшақтармен су алу үшін су көздерімен тоғандарды дайындауды тапсырды. Жалпы орман өртінің алдын алу дайындығын кей өңірлер сылбыр жүргізіп жатыр. Мәселен, Ақмола, Алматы, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Абай және Ұлытау облыстарында минералданған жолақтарды жасау енді ғана басталған, қажетті көлемнің 1/3-іне әрең жетеді. Арнайы жыртылған қорғаныш жолақтары жоқ елді мекендер дала немесе орман өртінен қорғаусыз қалды. Ал Ақтөбе, Павлодар, Қарағанды, солтүстік Қазақстан облыстарының ауылдарындағы аумақтар әлі күнге дейін қураған шөп пен қоқыстардан тазаланбаған. Дайындық барысы нашар жүргізіліп жатыр деген премьер-министр өңір әкімдеріне жұмысты күшейтіп, барлық проблемалық мәселелерді жеке бақылауға алуды міндеттеді. Елде ірі табиғи өрттерді сөндіруді үйлестіретін орман қорын күзету және қорғау қызметі құрылды. Ертең Семей орман резерватында республикалық командалық штабтық оқу-жаттығулар өтеді. Жалпы ел бойынша өрт қаупі өршитін кезеңге дайынды қызу. Құзырлы министрліктің мәлімдеуінше, өңірлерде төтенше жағдайдың алдын алуға 50 мың адам мен 10 мыңнан аса техника жасақталды. Қазавиа құтқару авиациясының 19 борты да сақадай сай, оның 9-ы су төгетін құрылғы мен жабдықталған. 120 арнайы дрон мен аэровизуалды барлау жүргізіледі, ал орманды алқаптарда механикаландырылған күзет ұйымдастырылады. Елде жыл басынан бері 27 орман және 122 дала өрті тіркелді. Министр Шыңғыс Әріновтің айтуынша, жаз ыстық болады, демек өрт қаупі де жоғары. Алайда оны ерте анықтау жүйесімен орман алқабының 2% ғана қамтылған. Үкімет орман шаруашылығы мекемелерінің материалдық техникалық жарықтандырылуын нығайту бойынша 2023-2027 жылдарға арналған кешенді жоспарды қабылдады. Аталған құжат аясында 668 миллиард теңгеден астам қаражатқа табиғатты қорғау ұйымдарына қажетті техникаларды алу көзделген. Бұл жөнінде бүгін экология және табиғи ресурстар министрі Ерлан Нысанбаев айтты. Жалпы былтыр 1 мыңнан астам техника сатып алынған, биыл да бұл іс жалғасатын болады. Тағы табиғи өрттерді жою кезінде мемлекеттік органдардың өзара іс-қимылының алгоритмі бекітілді. Экология министрлігінің аумақтық инспекциялары мемлекеттік орман иеленушілерінің дайындығына тексеріс жүргізіп, 2,1 миллион теңге айыппұл салған. Бұдан бөлек өртті бақылау мұнаралары мен өртті ерте анықтау жүйелерінің енгізу бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Басымдық Ақмола, Қостанай, Павлодар, Қарағанды, Шығыс және солтүстік Қазақстан облыстарына беріліп отыр.
Еліміздің туристік аймақтарының тізімі топ 20-ға дейін кеңейтілді. Бұл туралы үкімет отырысында айтылды. Қазақстан туризм дамыту мақсатында бірқатар шаралар жүзеге асырылмақ. Мәселен, биыл Алматы, Шымкент және Қызылорда қалаларындағы әуежайлардың 3 терминалының құрылысын аяқтау жоспарланып отыр. Бұл жолаушылар ағынын недәуір көбейтуге сеп. Сонымен қатар жеңілдетілген несиелеу мерзімі халықаралық франшизаларға ие қонақ үйлер үшін 7 жылдан 10 жылға дейін ұзартылды. Фермерлерге өз жерінде агротуризммен айналысуға рұқсат беру көзделіп отыр. Бұл ауылдағы 10 мыңнан астам адамды қосымша жұмыспен қамтуға мүмкіндік бермек. Ал салалық министрлік шетелдік үшін көшпенділер визасында енгізуді пысықтап жатыр. Шығын авиация арқылы туризмді дамытуға болады. Шығыны аз әрі алып инфрақұрылымды қажет етпей. Бүгін үкімет отырысында Олжас Бектен осылай деді. Десе де алдымен қауіпсіздік жайын пысықтап, шетелдердің тәжірибесін зерделеп алу қажет. Қазақстан тарихи һәм мәдени орындарға бай. Алайда оларға жету көп қиындық туғызады. Бұл шетте шағын авиация осы түйткілді шешуге мүмкіндік береді. Сондықтан инвестор тарту мәселесін көлік министрлігіне тапсырам деді премьер-министр. Түркістан облысында қызыл кітапқа енгізілген жануарлар мен құстарды заңсыз аулаған браконьерлер тобы ұсталды. Қолға түскен 7 адамның 4-теуі Қазақстан азаматы болса, 3-теуі елімізде тұруға ықтияр хаты бар серия азаматтары. Олар Созақ ауданы мен Шымкент қаласы аумағында өздерінің заңсыз әрекетін іске асырып отырған. Күдіктілерді облыстық полиция департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері заңсыз аулаған, аң еті мен мүйіздерін сақтау сату кезінде қолға түсірген. Тінту барысында олардан 382 ақбөкен мүйізі, 119 томаға, 20-дан астам құстауға арналған тұзақ, 7 рация, аңшы және пневматикалық мылтық, оптикалық көру құралы, жарықтандырғыш, 15 келіге жоқ арқар еті мен басқа да заттай айғақтар тәркіленді. Қылмыстық іс қозғалып, сараптамалар тағайындалды. Келтірілген шығын көлемі 1 миллиард теңгеден астам. Павлодар облысында киік төлдеп жатыр. Келі жануар құралай енгізетін мезгілде сақтық шаралар күшейе түседі. Сәуір айында жүргізілген санақ бойынша Баянауыл мен Май ауданындағы ақбөкен саны 25 мыңға жуықтап қалған. Тілшіміз Қарлығаш Қасиетова тыңдайық. Сайын даланы шаңға бөгіп, жүн күле ағылатын ақбөкендерді бақылау оңай емес. Аңшылық шаруашылығының бір инспекторына 3000 шаршы шақырымдай жер бөлінген. Киіктердің қозғалысын олар алыстан шолып отырады. 7 мамыр күні біз осы қызметке кірістік. Павлодар облысы бойынша біз Абай, Павлодар, Шығыс Қазақстан үш облысы осы охота зоопром деп айтамыз. Және жануарлар дүниесін қорғау, оны молайту, өсіру бойынша осы заңына сәйкес біз осы қызмет атқарып жатырмыз. Біздің қызметіміз жаңағы заңсыз аңшылық болмасын деп осы бізге берілген бізге 2-3 машинамыз бар. Сонымен бірге біз аумақты аралап жаңағындай заңсыз аңшылыққа жол бермеуін алдын алуға сондай мақсаттармен біз қызмет атқарып жатырмыз. Киіктердің жаппай төлдеуіне байланысты арнайы бекеттер қойылды. Тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр. Акция мамыр айының соңына дейін жалғасады. На данный момент по акции Сайгак проводится растительная работа. Киік алдын алу іс-шарасына байланысты біз көлік құралдарын тоқтатып, тексереміз. Әсіресе киіктің негізгі мекені Баянауыл мен Май аудандарының аумағында түсіндіру жұмыстары қарқын алған. Жануарлардың бұл түрі аңшылыққа жатпайтынын қатаң ескертеміз. Киіктер екі ауданның шекарасындағы жазық далаға тұрақтаған. Бұл жануарлардың өмір сүруіне қолайлы жер екен. Суы мол, шөбі шүйгін. Ең бастысы ақбөкендер ешқайда ауып кетпейді. Жауапты сала мамандары оларды күзетіп қана қоймай, өсімін де бақылап отырады. Жылдың басынан бері охотзоопром мекемесімен, облыстық орман шаруашылығы жануарлар дүниесі мекемесінің инспекторларымен бірлескен 6 рейдтік шаралар өткізілді. Сонымен қатар ақбөкен акциясының шеңберінде жаңағы ақбөкендердің жай күйін қарап, ол қазіргі таңда олардың жағдайы қанағаттандырарлық. Төлдеу басталды, жаңағы браконьерлік фактілер тіркелген жоқ.
Павлодар облысында киіктің бетпағдала популяциясы мекен етеді. Осы жылдың сәуір айында әуеден санақ жүргізілді. Киелі жануарлардың саны 25 мыңға жуықтаған. Шығын жоқ. Соңғы 5-6 жылда бірде-бір киік ату дерегі тіркелмепті. Қарлығаш Қасиетова, Дәулет Қошқарбаев, 24 кезет, Павлодар облысы. Жахан жаңалықтарымен жалғастырайық. Омбы облысындағы Остелшим елді мекенінде Ертіс өзені көтерілді. Су деңгейі 9 метрден асады. Төтенше жағдайлар министрлігінің өкілдері алдағы 2-3 күнде аймақтағы тасқын шарықтау шегіне жететінін айтады. Ал қазір бөгеттер салынып, тұрғындар азық-түлік және дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етіліп жатыр. Бұған дейін билік өкілдері өңірде төтенше жағдай режимін енгізген еді. Сондай-ақ аудан аумағы тәулік бойы полиция бақылауында тұр. Бразилияның оңтүстігіндегі тасқын су Аргентина мен Уругвайға жетті. Осыған байланысты екі елдің билігі шекаралық өзен бойында орналасқан бірнеше елді мекеннің тұрғындарын эвакуациялады. Аргентинаның Конкордия қаласынан 1,5 мыңнан астам адам көшірілсе, Уругвайда 3 мыңнан асақ азамат қауіпсіз жерге жеткізілген. Әзірге зардап шеккендер жайлы ақпарат жоқ. Естеріңізге салайық, Бразилияның Риу-Гранди-ду-Сул штатындағы тасқыннан 147 адам опат болды. 100-ден аса тұрғын хабар ошарсыз кетті. Жарты миллионға жуық азамат шұғыл түрде эвакуацияланды. Канаданың батысын орман өрті жайлады. Қызыл жалын осы уақытқа дейін 10 мың гектар алқапты жалмап үлгерген. Билік өкілдерінің айтуынша, өрттен шыққан түтін көрші өңірлерге тарап, 5 провинцияны күйік иісі жайлап алған. Екпінді жел салдарынан аймақта ахуал одан бетер ұшыға түседі деген қауіп бар. Қазір Форт Нейлсон қаласының тұрғындары түгел қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Өткен айда ғана Канада үкіметі ел аумағында орман өрті жиілеуі мүмкін екенін мәлімдеген болатын. Синоптиктер көктем жаз айларында ауа температурасы шамадан жоғары болады деп болжап отыр. Әлемде 8 миллиард халық болса, соның 3,6% көшіп қонып ғұмыр кешеді. Мұндай деректі дүниежүзілік көші-қон ұйымы келтіріп отыр. Босқындар негізінен Азия мен Еуропадан пана іздейді екен. Испанияның Канар аралдарында күн сайын ондаған келімсек құтқарылады. Ұлыбританияға ағылған мигранттар саны 10 күнде 1,000-нан асқан. Әлем еліндегі миграция мәселесіне қатысты мән-жайды тілшіміз баяндайды. Ұлыбритания босқындардың басталаңына айналды. Мұнда ағылған мигранттар нөпірі 10 күн бойы толастаған жоқ. Осы уақытта корольдікке бағыт алған 1,000-нан астам келімсек Ла-Манш арнасын кесіп өткен. Босқындар көбіне кедей елдерден баспана сұрап келеді дейді сарапшылар. Мәселен, былтыр Франциядан Кента жағалауына 30 мыңға жуық мигрант өткен. Елдегі көші-қон дағдарысын реттеу үшін билік қайықтарды тоқтатуға уәде берді. Ал ақшта керісінше босқындар қатары 50% төмендеп, соңғы бірнеше айда саябырсыды. Бұл туралы Мексика президенті Андрес Мануэль Лопес Абрадор хабарлады. Оның сөзінше, былтыр желтоқсанда Америкаға бағыт алған 12 мыңға жуық босқын Мексика шекарасын кесіп өткен. Келімсектер қатарының шамадан тыс артуына байланысты билік шұғыл шара қабылдап, олардың санын әжептәуір қысқартты. Қазір тәулігіне 6 мың мигрант Мексика шекарасы арқылы ақшқа өтеді. Испан жағалау күзеті Канар аралдарында 170 мигрантты құтқарды. Тағы бір адамның мәйітін тапты. Қазір босқындар Испан құтқару кемесі арқылы Аргенеген портына жеткізілді. Олардың қатарында әйелдер мен балалар да бар. Жергілікті ішкі істер министрлігінің мәліметінше соңғы 4 айда Испанияға қайықпен келген келімсектердің саны 20 мыңға таяған. Көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 3 есе артық. Германияда босқындарға қатысты жаңа ереже күшіне енді. Талапқа сәйкес елге баспана іздеп келген келімсектер енді дүкендерде қолма-қол ақшамен есеп айырса алмайды. Тек арнайы төлем карталарын қолданады. Әлеуметтік жәрдемақы да осында түсіп отырады. Бұл карта ел аумағынан тыс жерлерде жарамсыз, тіпті басқа мемлекетке аударым жасалмайды. Өйткені соңғы уақытта адам тасымалымен айналысатын контрабандалық әрекет көбейіп кеткен. Билік осы себепті босқындарға қатысты талапты күшейтті. Әсия Нұрлыбаева, 24 кезет.
Шымкенттегі перзентханаларда ана мен бала өлімі азайды. Қалалық денсаулық сақтау басқармасы мәлімдеуінше қайғылы жағдайлар көрсеткіші 7,1%-ға төмендеген. Мұндай оң өзгеріске жүкті әйелдерді диагностикалық тексерулерден өткізіп, денсаулығын ұдайы бақылауда ұстау әсер етуі мүмкін. Сонымен қатар, былтыр қаладағы перинаталды орталықтар заманауи қондырғылармен жабдықталды. Нәтижесінде 4 босану үйінің 3-і жоғары дәрежелі медициналық қызмет көрсете бастады. Биыл Израиль, Түркия мемлекеттерінде 36 дәрігер біліктілігін арттырды. Тағы 250 медицина қызметкеріне жергілікті жерде литвалық мамандардың шеберлік сабақтары жоспарланған. Айта кетсек, демографиялық өсімі жақсы өңірде былтыр 26 мың сәби туылса, биыл нәрестелер әр 15 минут сайын дүние есігін ашып жатыр. 4 мекемені жарақаттандыру үшін былтыр жылы 900 миллионнан артық қаражат бөлініп, соған мынау балалардың, аналардың өміріне байланысты медициналық жабдықтар сатып алынды. Сол мекемелердің бәрі бізде айтқалықтай аккредитация өтіп отыр, сапасын көтеріп отыр. Осының бәрі қосымша келгенде сол аналар мен балаларға сапалы көмек көрсетуге келтіреді. Семейде дәстүрлі садақ атудан ерлер мен әйелдер арасындағы Қазақстан кубогы өз мәресіне жетті. Күзге салым елордада өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына дайындық аясында ұйымдастырылған сайысқа еліміздің барлық өңірінен 300-ден астам садақшы қатысты. Жарыс пута қалқан, жамбы және командалық жарыс түріндегі 4 нысана негізінде өтті. Алғашқы пута нысанасы бойынша ерлер арасында Ербол Тапекенов, әйелдер арасында Айкөркем Батихан қарсылас шақ келмеді. Екінші қалқанның санасында Абылайхан Қанат пен Динара Жақсылықованың жолы болды. Кезекті нысан жамбы сайысында Қасымхан Қанат пен Майгүл Нұрғалиеваның асық алшысынан түсті. Ал соңғы командалық сайыста Батыс Қазақстан облысының құрамасы тұғырдың алғашқы сатысынан көрінді. Бұл жерде көшпенділер ойынының ер категориясы бойынша соңғы 6-шы лицензиясы ойнатылып жатыр. Яғни 3 спортшы, оның ішінде Сесі Гүзел Али, Қанат Қасымхан, Қанат Абылайхан сол бір орынға үшеуі таласып жатыр. Яғни бүгінгі Қазақстан кубогында осы 3 спортшының біреуі кім үздік болады, сол жолдама алады қатысуға. Ұрпақ үшін өте маңызды бұл. Себебі біз алғаш осы қолымызға алған кезде ешқандай спорт түрде болған жоқ бұл. 5-6 адам бастадық, соны бүгінгі күнгі міне 5000-дай садақшы бар бүкіл Қазақстан бойынша. Ертеңгі ұрпаққа жалғастырамыз деген ойдамыз. Кезінде үзіліп қалды. Қазіргі жастарымыздың құрамадағы аяқ алысы өте жақсы қазір. Міне жақында оқу жаттығы жиында болып келді, Малайзияда болды, одан Алматы облысы, Шымкент қаласы. Одан кейін мына жарыс біздің деңгейімізді одан ары өсірді. Алдағайда футболдан ұлттық құрамамыз 2-1 жолдасты кездесу өткізеді. Алдымен Армения аяқ топшылары мен артынша Әзірбайжан командасымен жолықпақ. Отандық спортқа қатысты өзге жаңалықтар мен әріптесі Мәлішер Әли таныстырады. Қамшыбек нокаутпен Махмутпен Асланбек айқын басымдықпен ұтты. Астанада бокстан халықаралық турнир өтіп жатыр. Елорда кубогы деген атаумен танымал байрақты бәсекеге 10 елдің өкілдері жиналды. Оның ішінде ұлттық құраманың үздіктері де бар. Жалпы о баста бұл жарыс Азия ойындары мен Олимпиада ойындары сияқты айтулы аламандар алдында қазақ спортшыларының шама шарқын байқап шеберлігін шыңдай түсу үшін ұйымдастырылған еді. Биыл да оған Париждегі жазғы ойындарға жолдама алған қыз-жігіттер түгел қатысып жатыр. Алғашқы күні шаршаланға 57 елдегі Махмуд Сабырхан шығып, ирандық қарсыласын айқын басымдықпен ұтты. Артынша команда капитаны Асланбек Шымбергенов қырғызстандық Жарқынбек Жақыпбекұлымен жолығып, төрешілер шешімімен жеңіске жетті. Ал аса ауыр салмақтағы Қамшыбек Қоңқабаев тағы бір қырғызстандық Бектұр Әлібекұлын есеңгіретіп тастады. Кейінгісі екінші раундтан соң жекпе-жекті жалғастырудан бас тартты. Елорда кубогы дәл осылай барлық салмақ дәрежесінде өтеді. Ал оның жалпы қорытындысы 18 мамырда белгілі болады. 9 елден боксшылар келіп жатыр. Жалпы 10 команда қатысып жатыр біздің командамызбен бірге. Сонымен 178 қатысушы бар. Әрине, бұл турнирді өткізбей боксшыларды басқа жарыстарға өткізуге жіберуге болатын еді. Бірақ дәл қазіргі сәтте бізге осы
күнтізбе жағынан дәл келетін бір турнир болмай тұр. Боксшыларға мысалы 3 жекпе-жек, кейбіреулеріне 4 жекпе-жек керек. Соларды осы жерде өткізіп, пысықтап алу үшін өткізіп жатқан жайы бар. Өзбекстаннан көшіп келген қазақ боксшысы қарсыласын нокдаунға жіберді. Астанадағы халықаралық турнирде Аман Қонысбеков ұлттық құрама сапындағы алғашқы кездесуін өткізді. Аман бірер ай бұрын ғана елімізге қоныс аударған болатын. Ресми жарыстарға Түркістан облысы атынан шығып жүр. 71 келіде өнер көрсететін ол Елорда кубогы аясында қазақстандық Азат Иманберлинмен жолықты. Жекпе-жек барысында қарсыласын екі рет нокдаунға жіберіп, айқын басымдықпен жеңіске жетті. Айта кетейік, Аман былтыр Өзбекстан чемпионы атында өнер көрсетіп, жартылай финалда әлем чемпионы Асад Худжа Мудин Худжаевты да нокдаунға жіберген болатын. Ол қазір небәрі 19 жаста, және бокс мамандары оның болашағынан зор үміт күтеді. Серікбаев немесе Сметов Париж олимпиадасында ең жеңіл салмақта ел намысын қорғайтын спортшы анықталмай жатыр. Нақты есімі әлем чемпионатынан кейін белгілі болады. Дүниежүзілік дода мамырдың 19 мен 24 аралығында Абу-Даби қаласында өтеді. Осы орайда Қазақстан дзюдо федерациясы жарысқа қатысатын спортшылардың тізімін жариялады. Көпшіліктің назары 60 келі салмақ дәрежесінде болып тұр. Өйткені бұнда 3 бірдей үміткер бар. Әлем чемпионатында Нұрғанат Серікбаев пен Елдос Сметов өнер көрсетеді. Ал Мағжан Шамшадин тізімде жоқ. Ұлттық құраманың басы қасындағылар осындай шешім қабылдады. Сәйкесінше Айтулы Аламаннан кейін нақты олимпиадаға қатысушы спортшының аты жарияланады. Бұдан бөлек әлем чемпионатында басқа салмақтарда Осман Қырғызбаев, Жанар Сырахметқали, Данияр Шамшаев, Бақытжан Әбдірахманов, Абылайхан Жұбаназар және Нұрлыхан Шархан сияқты спортшыларымыз бақ сынайды. Әйелдер арасында Әбиба Абужақынова, Ғалия Тыныбаева, Есімгүл Күйілова, Екатерина Токарева, Аруна Жангелдина, Бақыт Құсақбаева және Камиля Берліқаш татамиге шығады. Ел үздіктері жетісуге жиналды. Талдықорған қаласында ауыр атлетикадан 2010 жылы дүниеге келген жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионаты өтіп жатыр. Ішкі біріншілікке 350-ден аса спортшы қатысуда. Олар 20 салмақ дәрежесі бойынша жекелейсін және командалық есепте өзара мықтыны анықтайды. Қос сайыс қорытындысы бойынша үздік нәтиже көрсеткен Зіл Темірші ұл-қыздар негізгі құрамаға алынады. Сөйтіп алдағы күзде Филиппинде өтетін Азия чемпионатына, одан кейін әлемдік додаға қатысу мүмкіндігіне ие болады. Бұл мен 7-ші жарысым. Осы жарысқа рывок 35-тен көп, қалчок 45-тен көп етерім деген оймен келдім. Мүмкіндік болса, одан да көп көтеруге тырысам. Бірінші орынды көздеп отырмын. Перу және Мексикада өткен әлем чемпионаттарында қазақстандық жасөспірімдер өте жақсы өнер көрсетті. Осы жолда үздік нәтижеге жетуді жоспарлап отырмыз. Қазақстандық ауыр атлетика мектебі әлемдегі ең мықтылардың қатарында. Сондықтан мықты спортшыларды іріктеп алу үшін бұл өте маңызды жарыс. Қонаев қаласында жасөспірімдер арасында шағын футболдан Амантай Сергебаевты еске алуға арналған ашық турнир өтті. Үш күнге созылған доп додасына 12 команда, яғни 200-ден астам жас спортшы қатысты. Жарыс нәтижесі бойынша кубокты Алматы қаласының NG клубы жеңіп алды. Екінші орынның жүлдесі де алматылық SD Family командасының қанжығасында кетті. Ал үшінші орын Қонаев қаласының жас спортшыларына бұйырды. Болашақта біз мұндай турнирлерді тұрақты ұйымдастырып тұрамыз. Ол балаларды жастайынан спортқа баулып, елімізде футболды дамыту үшін аса қажетті, жарысты ұйымдастырушылар. Әлшер Әли, Болат Абдуллин, 24 KZ. Әзірге тарбыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.